Армысыздар агайын, тикелей эфирде күн тәртибі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Жақында өткен ұлттық құрылтайда мемлекет басшысы мен қоғам өкілдері ұлттық идеология бағытындағы жұмыстарды заманға сай дамытып жетілдіру мәселесін орынды көтерген болатын. Отандық киноларымызға деген сұраныс неге аз? Тарихи және ұлттық құндылықтарымызға қатысты көркем фильмдерді неге кинотеатрлар көрсетпейді? Олар неге арзан қол кино мамандар түсірмеген мағынасы жеңіл-желпі комедияларды көрсетуге әуес? Осыны реттеудің жолдары қандай деген сауалдар өткір көтерілді. Бұған қоса жазушыларымыздың жазған кітаптарын тарату, сату, шығару саласында неге жаңашылдық жоқ? Жаңа әлемдік тәжірибедегі маркетингтік тәсілдер неге қолданылмайды? Оқырман мен жазушы арасындағы қарым-қатынас неге үзіліп қалды? Жазушыларымыз бен оқырманның сұранысын неге дөп баса алмай жүр? Сонымен бірге осы алқалы жиында бүгін кәсіби мерекелерін атап өтіп жатқан мемлекеттік қызметшілерге де жаңаша талаптар қойылды. Біз бүгінгі хабарымызда осы және басқа да мәселелерді жан-жақты талқылап көрмекпіз. Біздің хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Серік Әбішев Қазақстан Республикасы Мәдениет министрлігінің Айманов атындағы Қазақфильм акционерлік қоғамының өндіріс бойынша вице-президенті, сондай-ақ біздің хабарымызға Қазақстанның халық әртісі мемлекеттік сыйлықтың иегері Досхан Жолжақсынов ағамыз да телефон арқылы байланысқа шығып отыр. Сонымен бірге біздің хабарымызға Қазақстан Жазушылар одағының мүшесі, жазушы, драматург, әдебиеттанушы, сыншы, аудармашы Әлібек Байбол да қатысып өзінің пікірін жеткізетін болады. Сонымен бірге біздің хабарымыздың барысында Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының бас ғылыми қызметкері, Қазақстан Жазушылар одағының мүшесі Нұрдәулет Ақшағамыз да қатысып өзінің ой-пікірімен бөліспек. Сонымен қадірмен спикерлер, ең алдымен сіздерге хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Қадірмен ең алғашқы сұрақты біздің хабарымызға қатысып отырған Қазақфильм акционерлік қоғамының өндіріс бойынша вице-президенті Серік Әбішев мырзаға қойын деп отырмын. Серік мырза, осы президент осы құрылтай барысында осы кино индустрия саласын дамытуға қатысты бірқатар өзекті мәселелерді көтерді. Оның ішінде мына прокатта жүрген біздің көптеген кинотеатрларымыз осы отандық фильмдерімізді қолдау көрсету мақсатында көптеген олқылықтар бар екендігін атап өтті. Әсіресе мысалға арзан қол комедиялар немесе басқа да сондай фильмдерді көрсету жиі орын алады, бірақ тарихи, тағылымды, маңызы зор көркем фильмдер түсіріліп жатыр. Мысалға халықаралық байқауларда орын алып келген көптеген фильмдеріміз бар ғой, соларды көрсету мысалы кинотеатрлар соған бара бермей жатыр осы соңғы кездері. Бұл мәселеге байланысты не айтасыз? Қандай түйткілдер бар? Оны шешудің жолдары қандай? Сұрағыңызға рахмет. Енді әрине президентіміз барлығын дұрыс айтты, барлығымен келісемін. Және де бұл жерде бұл осы мәселеге байланысты енді біз айтамыз комедия түсіреді деп барлығы, бірақ ол енді нарықтың сұранысы болған соң солай болып жатқан жай. Дегенмен осы жүре-жүре түзеледі дейді көшті. Сол сияқты бізде де қазіргі таңда бірқатар комедиядан да бөлек жанрлар дамып жатыр. Оған әрине мемлекеттік қолдау қажет. Сосын мемлекеттік қолдау менің ойымша бастысы тек өндіріске ғана бөлінбеу керек. Оны инфраструктура құру үшін жаңағы мысал үшін кинотеатрлардың саны Қазақстанда халық шаққанда аз екеніне дәлелденген. Оны кино көрсететін прокатчиктардың өздері де айтады. Сондықтан мысал үшін мемлекет жағынан сондай қолдау болса, мысалы кинотеатрлар салып біздің көрермендерге жаңағы көрермендер нарығына бізге сондай жол ашу керек киноларға. Өйткені мысал үшін қазір жекеменшік бизнес киноға кірейін десе, оның беретіні өте аз қайтарымы. Сондықтан егер кинотеатрлар көбейсе, мысал үшін, онда бұл жерде жекеменшік ақшаның өзі де сол кино түсіруге бөлінетін еді. Жалпы мына мемлекет тарапынан көптеген мына тарихи фильмдерді түсіруге де қаражаттар бөлініп жататыны белгілі. Жалпы енді алдағы уақытта осы кино саласын, өзіміздің отандық кино саласын дамыту үшін қандай шаралар тағы да қолға алыну керек? Сіздер қандай жаңа жобаларды алдағы уақытта қолға алатын боласыздар? Және мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес қандай жаңа жұмыстар жүзеге асатын болады?
Жаңа жұмыстардан әрине біз қазір тарихи жобаларды іске асырамыз деп жатырмыз. Оған бірақ ең алдымен сценарий қажет. Сценарий ең басты жаңа development деген болады, развитие, дамыту проекті. Сол дамытудан бастап жақсы тақырыптарды алып, осы күнде біз соны ойластырып жатырмыз. Бірақ дәл қазіргі уақытта, мысалы үшін, 19 жылдан бастап ұлттық киноның қолдау орталығы ашылды. Кино заңы, жаңа кино заңының аясында және де Қазақфильм акционерлік қоғамы бюджеттік қаражаттарды бөлмейтін болды. Бізге мысалы үшін министрліктен тікелей ақша түспейді кино түсіргенге. Біз ол қаражатты ұлттық киноның қолдау орталығына өзіміздің заявкаларымызды өткізіп ашық конкурсқа қатысамыз, сол арқылы аламыз. Кәдімгі басқа жекеменшік кез келген студия Қазақстан Республикасындағы олар Қазақфильммен бірдей деңгейде сол конкурсқа қатысады. Жақсы, енді мына кинотеатрлар мәселесіне байланысты мысалға сіздердің тараптарыңыздан оларменен бір келісім шарт жүргізу немесе басқа да қандай жолдар қарастырылуы мүмкін? Өйткені президент те бұл мәселеге ерекше тоқталды. Осы біздің ұлттық өзіміз өндіріп жатқан киноларды біздің кинотеатрларымызда көрсету мәселесі жақсы қолға алынуы тиіс деген мәселені төтесінен қойды. Бұған байланысты не айтасыз? Бұны жетілдірудің қандай жолдары бар? Ең біріншісі, президентіміз айтып кеткендей, бізге бір жүйе, кинотеатрдағы билеттердің сатылымын қадағалайтын жүйе керек, электрондық жүйе. Оны жәндегі Ресейде бар. Сол Ресейдің үлгісімен біз де өзімізге арнап жасап жатырмыз, қазіргі уақытта қолға алынған министрлікте. Және де осы жылдың соңына дейін, егер мүмкіндік болса, ол жүйе қойылып жатар. Ең бастысы сол, өйткені бізге жаңағы кинодан түсетін қаражаттың қаншалықты ашық болу керек барынша. Ол қазір ашықтық бізде жоқ болып тұр. Соның салдарынан киноның дамуы, жекеменшік киноның және прокаттық ақша табатын киноларының дамымауы. Жақсы. Онда қазір біздің хабарымызға қатысып отырған Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері Досхан Жолжақсынов ағамызға да сұрақтарымызды қойсақ, Досхан ағамыз қазір бізге телефон арқылы байланысқа шығып тұр. Досхан аға, осы президентіміз көтерген ұлттық киноны дамыту мәселелеріне байланысты ең алдымен өзіңіздің пікіріңізді бір жеткізіп алсаңыз, содан кейін қосымша тағы сұрақтар қоямыз. Енді мына Түркістанда өткен құрылтайды мұқият көріп сіңіруге тырыстық. Осы Қасым Жомарт Кемелұлы билікке келгелі бері тегеурін айтылып келе жатқан мәселелердің төңірегі деп ойлаймын. Соның ішіндегі жаңалық сол біздің руханиятымызға байланысты, оның ішінде киноға байланысты мәселелер айтылды. Шынды айту керек, жалпы мен мына комитет турасында айтып кетті ғой. Иә. Осы комитеттің ішінде сараптама тобы бар. 13 адамнан тұратын, мен соның 4 басымын. Біздің байқағанымызда сол заңды сақтаймыз деп көп жерде нақақтан даудамайға ұшырасып жатырмыз. Бұл нені білдіреді? Жалпы біз заңның орындалу жағына келгенде кешірім сұрайтын халықтың біріміз бе деп ойлаймын. Президенттің төмендеген сайын заң өзінің не билігін, не құзырын ала алмай қалатын кезеңдер көбірек кездесетін сияқты. Солғын оны алып кететін екпін күшті байқамайсың. Президенттің көкірегінен шыққан жалын, оның шуағы төмендегілерге жетпей жататын сияқты. Міне соның салдарынан, мысалға, биылғы жылға пичингке берілген 250-дің үстіндегі сценарийдің жартысы, 130-ға дейінгісі қаралып, бұл пичингке бір жағы көркемдік жағынан, екінші жағы
zangdık zangdan ötelmeyecekti. Çünkü altına da verilgen kuşattın tizimi. Mesela salık tölönü gerek. Bir. Yeah. Ekinciden, mına kuşattın barlığı zangdastırılı gerek. Osu jağına gelgende daudamaydın köbü sodan çıkıp jatır. Menin senaryem jaktı. Bu ne követpey kalat. Ananıkı ötet, menikı ne kötet. Bunun barlığı kazakan gibi biz hala zangdı memleket kuruğa hala dayın emestigimizde bildiremiz. Azamattar әлі дайын емес, сол баяғы қазақы екпінмен, оны көтет, менікіне көтпейді. Айнал-айнал, сен алдымен, мына алдыңа берген заңды, құқықтарды толығымен орындамайсың ба? Салыққа қарызың жоқ ба? Мына құжаттың барлығы заңдастырылды ма? Жоқ, онымен әңгімесі жоқ. Кей, үш күн кешігіп келгендер бар, осының барлығы өкпелейді келеді тағы. Содан кейін İşlerinde erine serkeleri var. Solar sol bayağı adettegidey alanga şıgat. Avuzları köpürüp sonun içinde şının aydı gürüp. Mına Akseli Vagamız aydı uşet. Yeah. Darını joktuğun dabılı köptüp. Sol yeah. Dabılın ekbinimen şıkkandar. Mm-hmm. Sonun içinden birevinin en bulmağında birev suraytın birevi jok. Ay koku sen osu Kazak kinosuna neyen bek sınırdın? Yalpı Kazakka neyen bek sınırdın dep сұрайтын адам болмады да. Жоқ, бұл даудамайдың бәрдігі аяғы қадымғы ұшығып барып президентке дейін кетіп тұр. Президент мұрза әрине қолына жазып берген оқуы мүмкін дей тұрғанмен соны жазған адамдар бұған мұқият қарау керек қой. Президенттің аузынан кино туралы киноға байланысты даудамай көбейіп кетті деді. Бұл қашаннан бері шығып жатқан көбейген даудамай. Осы бір-ақ рет қана шықты. Оған дейінгілердің бәрдіғін есеп қала берсе ондай даудамай біздің республикада чаш етектен. Оның бәрдіғін тізімге тізетін болса, онда президентіміздің содан басқа айтар сөзі де қалмауы мүмкін онда. Сондықтан осы жағына мына мән беру жағы, ақ пен қараны ажырата білу, осы жағына көбірек мән беруіміз керек. Оның бәрдіғін жақсы, Досхан аға, енді келесі сұрағымыз жалпы осы соңғы кездері, соңғы 10 жылдықта деп айтсақ та болады. Осы біздің кинотеатрларымызда болсын, кино мамандары емес, мысалы әзіл кештер немесе басқа осы кино саласынан аулақ жүрген әншілер бір комедияларды түсіру бір үрдіске айналып кетті. Бір орталарында бәсеке болып кетті ме, осында оқпай қаламыз. Осыларға байланысты сіздің пікіріңіз қандай? Бұл бәсеке деуге болмайды. Бұл кәдімгі қалтасына ақша түскендердің барлығы кино түсіруге талпынып жатыр. Өйткені осы арқылы ақша жинап алады. Шынын айту керек, бұлар оны экранға шықпай алдымен таспаға түсіріп алады дағы соны сатуына болады. Yeah. Сонда ойлағандары тек табыс мәселесі деп ойлап тұрсыз ба? Солай. Бұл да көркемдік жағын іздеп керек жоқ. Оның бәрі күлкіш. Сын көтермейді көркемдік жағы. Қаншама кино түсірілді. Соның барлығы айтуға тұрмайтын дүниелер. Оның барлығын байқап жүрміз. Бірақ мәселе неде? Мәселе осындай дүниелер біздің онсыз да шаттаяқтап тұрған көрерменіміздің талғам таразысын құртады да. Дұрыс айтасыз. Зәрелеп жатырмыз ғой. Кинотеатрларға неге көрермен бармай? Өйткені жеңіл-желпіге үйреніп қалды. Саусағын шошайтқандар, орысша сөйлейтіндер, қатынша киінген еркектер шықса, біз мәзбіз соған. Шын мәнінде жырсыңдауға барамыз. Ал анандай салихалы ой салатын дүниелерге басқымыз келмейді. Теледидардан да, телефоннан да бәрінің аңдығаны осы. Осындай дүниелер. Міне сол дүниелер келет тағы біздің көрерменнің талғамын бұзады. Содан кейін қай көрермен дұрыс киноға барады? Содан кейін шынын айту керек, жылына 1-2 драмалық не тарихи кинолар түсіретін болар. Оның өзін жұлып алып, тұсауы кесілгеннен кейін теледидар жанталатып, жарысып көрсетеді. Көрсетпейтін каналы жоқ. Оның бәрін көріп алған көрермен кинотеатрда не бітіреді? Әрине жаңағы ортан қол дүниелерге барады. Сондықтан біздің біріншіден мына бүгінгі кинотеатрлардың бірі мемлекеттік құзырды емес. Оның барлығы жекеменшік. Оларға тәйт деуге де болмайды. Ол заңсыз. Сондықтан шын мәнінде не бір кинотеатр салыну керек. Тек қазақстандық өнімдер ғана көрсетілетін. Не болмаса бір кинотеатрмен түбегейлі келісіп алу керек.
Пәленбай күндер таңертеңнен кешке дейін қазақ кинолары көрсетіледі. Я, дұрыс айтасыз. Деген. Я, бір ұлттық киноны көрсететін бір күн болса, мысалға қандай тамаша болатын еді. Сонда біз барып, арнайы барып көретін боламыз ғой. Шынын айту керек, бұл да біздің қадымға жағдайымызды шешпейді. Бұның барлығы әлі шешуін іздейтін дүниелер. Тәрине. Біз әлі ел қатары киноларымызды көріп, содан қаржы табатын, ең болмаса соны асықпай отырып көретін жағдайға келе алмай отырмыз. Көрерменнің көзі көбі ауылда. Олар сол телефонмен теледидарға сығырайғаннан басқа амалы жоқ. Кинотеатрлар жоқ мысалға. Сол ауыл-ауылда кинотеатрлар баяғыдай сол құлыптар аманда зөтілсе шіркінай. Солар кәдімгідей табанын тоздырып баратын еді ғой. Жақсы. Досхан аға, көп-көп рахмет пікіріңізге. Онда біз келесі тақырыбымыз осы президент құрылтайда көтерген тағы да бір өзекті мәселенің біреуі, бұл мына кітап шығару мәселесіне байланысты. Содан кейін жазушылар мен оқырмандардың ортасындағы байланыс неге үзіліп қалды? Қазір біздің отандық жазушыларымыз шығарып жатқан кітаптарға деген сұраныс неге азайып кетті деген мәселе де өткір көтерілді. Осыған байланысты қазір біз хабарымызға қатысып отырған келесі қонақтарымызға сөз кезегін берейік. Нұрдәулет Ақыш ағамыз, Қазақстан Жазушылар одағының мүшесі. Бұның себептері неде деп ойлайсыз? Нұрдәулет аға, сізге сөз берсек. Саламатсыздар ма? Енді бұның себептері көп. Бізден іше мынау қазіргі таңда бүкіл дүние жүзі бойынша үрдіс етек алып отыр. Кітап оқудың азайып кеткені, оны арнайы есептеп жүрген мамандар бар екен. Бәлен пайыз, бәлен түгін, бәлен елде сондай болып жатыр. Мынандай кітаптар, мынандай оқылады дегендей. Бірақ бізде мүлде ауызды құшөппен сүртуге болмайды деп ойлаймын. Жаңағы оқырман мен жазушылардың арасындағы байланыс үзіліп қалды деп үзілді кесілді айтуға болмайды. Азды көпті болсын байланыстар бар. Оны өзіміз арасында жүріп көріп жүрміз. Кейде мысалы кездесуге шақырып жатады жазушыларды, кітапханаларға шақырады, алыс ауылдарға шақыратын жағдайлар да бар. Осыларды көріп тұрып, мына оқырманның мүлде жоғалып кетпегеніне шүкіршілік етеміз. Әрине, бұрынғымен қарағанда көркем әдебиетке деген қызығушылықтың бәсеңдеп қалғаны белгілі. Иә, ол енді анық жайт қой. Иә, ол анық жайт. Сондықтан да бұны қауырт қолға алу керек деп ойлаймын. Қауырт қолға алғанда қандай? Бірінші кезекте... Иә, қандай мәселелерді бірінші кезекте қолға алу керек деп ойлайсыз? Бірінші кезекте соны айтайын деп келе жатырмын. Иә, айтыңыз. Көркем әдебиетті насихаттауды қолға алу керек. Ол үшін арнайы тек жазушылардың өздері, бұл творчество адамдары, бұлар өз шығармаларының көбін насихаттай алмайды. Иә, әрине. Кітаптарын шығарады да, енді мен келесі мынандай бір туындымды жазғалы жатырмын деп кітапты оқырманға жөнелтеді де, оның тағдырымен қызыға да қоймайды. Иә. Немесе мынандай өлең жаздым дейді де, шабыты келген ақындар, тіпті кітаптар, олар көптің алдында өлеңдерін оқуы мүмкін, жақсы келтіріп, келістіріп. Иә. Кейбіреулер оқи алмауы да мүмкін, бірақ соның өзінде де ол кісілерде мына кітап насихаттауға жоқ. Сондықтан біздің мына Қазақстанның қазіргі жағдайында кітапты насихаттайтын агенттерді дайындау керек деп ойлаймын. Әсіресе бұл мәселе бізде кемшін болып жатыр. Кейбір жекелеген адамдар осы шаруаны қолға алады, бірақ қолдау болмағаннан кейін үзіліп қалып, ары қарай жүргізе алмай кітапты насихаттауды қай жағынан келерін білмей сөйтіп жатқандар көп. Сондықтан бұны ғылыми негізде жүйелі түрде жолға қою керек деп ойлаймын. Кітап насихаттауды. Бұның өзі бірнеше тарау. Кітаптарды насихаттау, жекелеген авторлардың өзін көтеру, сонымен бірге мынау бұрын кеңес дәуірінде естеріңізде болса, кітапты насихаттаудың екі жолы болатын. Екеуі де мемлекеттік ұйымдар арқылы жүзеге асыратын. Қазір бұны да жеке адамдар алып алып өздерінің проценттерін ғана ойлайды. Ол енді заңды, бірақ өкінішке орай олардың да адымдары кең ұзаққа бармайды, өйткені түрлі кедергілер кездеседі. Бұның бәрін енді мына қысқа хабарда тәптіштеп жату қиын, бірақ кедергілердің барын қайталап мен айтқым келеді. Сондықтан да мемлекеттік қолдау керек деп жаңағы үлкен құрылтайда шет жағалап президенттен басқа сөйлеушілердің арасында сондай біз сарынды естіп қалдық. Осыған өз басым қосыламын. Сіздер де естіп отырдыңыздар, бәріміз көріп, кейін оның материалдары газет журналдарымыз газеттерге шықты. Сондан аңғарғанымыз мемлекеттік қолдау әсіресе кітап саласына, көркем әдебиетті насихаттау саласына өте керек. Жақсы. Енді мысалға бізде түрлі мекемелер бар ғой, осы кітап шығаруды соны жүргізіп отыратын әртүрлі министрліктерде мысалға мекемелер бар.
Solardın tarafından olsa cumhur kalay cürüp jatır. Sizler solardın cumhurına köngülderiniz tola mı mısalga? Olsa cumhurda aksap jatkanı sol mekemelerin de bir kemşilik emes mi? Kalay öylesiniz? Öte bir kabırgasından koyulgan tamaşa sırak oldu. Rahmet. Şunda da mınav, bizden joğargı eşolonda lavazım iyilerinin köbü kitap kitapta prezident aytkanın geyen gana ağız alıp bulayışa ödür mutlu kötet. Tiyiste mekemeler osman arnay şuğuldan baytepte kibir mına Astana'a barganda lavazım iyilerimin joluk balığa tora gelip sonda özümüzden avtorlarımızı da bilmek. Kibir ömürden ötüp ötken kişilerde ol tri emes pe деп сұраған бір кісілер де болды. Үлкен лауазым иелері. Енді сондай жағдайда бізге хатты мән беру керек, әсіресе мына жоғарғы ешеланда отырған жастарға. Мен кеше ғана Бішкектен келдім. Бішкектен келген кезде сол жердегі мәдениет және спорт министрлігінің вице-министрі Қайрат Нұрғалиев деген азаматпен кездестім. Сонда менің таң қалғаным, бұл кісі біздің қазақтың ақын жазушыларын бес саусағындай біліп отыр. Қатты разы болдық. Тіпті орта қол ақындарда, орта жастағы ақындарда да кейбіреуін өлеңдерін жатқа айтты қырғыз тілінде. Міне осындай біздің көрші мемлекеттің лауазым иелері біздің ақын жазушыларымызды біліп мұрындарына жіп кеткізіп айтып отырған кезде сол кісілерді өзіміздің лауазым иелеріне сондай министрдің орынбасарына сұрасаңыз кідіріп қалуы мүмкін. Оны мен ашық айта аламын, қорықпай. Өйткені bir neşe ömü kezleşip joluğa jinalıstarda bolsun, jeke bolsun joluqqan bir jağdaylarımız bar. Sonda ädebiyet turalı, qazaq ädebiyet turalı pikirlerinin kemşin ekenin sezdim. Bu da bizdin negizgi bir awruğumuzdun biri. Osı prezidenttin sözü ıqbal jasay oturup, baskalar da osı meselenin bir jüyeli qorga alıp, arnaya bağdarlama jasasa eken deymin. Bu arada tek qana mınau ideologiya salasındagı emes, baska saladagı da lavazım iyeleri ақындарды, жазушыларды біліп жүргеннің ешқана артығы жоқ. Бұны мысалы кеше ғана ортамыздан кеткен Бердібек Мәшбекұлы мен өзім жеке сөйлескенде біздің мына шығыс, мен өзім Шығыс Қазақстан облысынанмын, Шығыс Қазақстан облысында кездесуге барғанымызда сол жердегі ақын жазушыларды жіпке тізгендей деп айтып отырды және насихаттау керек деген сол кезде осыдан 15 жыл бұрын 20 жыл бұрын сол кісінің аузынан естіп едім. Міне осындай асыл азаматымыз өмірден өтіп кетті. Міне осындай кісілердің үлгілерін қолға алу керек кейінгі мына жас басшылар әсіресе. Мен шетелден оқыдым, мен мынау Кембриджде бітіріп келдім демей, қазақ әдебиетіне қатты көңіл бөлсе абзал болар еді деп ойлаймын. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Шынымен де сіздің айтып отырған ойыңыз өте орынды. Мысалға біз жазушыларымызға жан-жақтан қолдау көрсеткеніміз дұрыс, өйткені мысалға өңірлерде де мықты-мықты жазушылар бар екендігін білеміз. Сондықтан да оларға да қолдау көрсетілуі керек. Оларға енді жергілікті жерде тек әкімдер қолдау көрсете алады. Сондықтан да әкім мырзалар да болашақта осы біздің қазақ әдебиетіне жанашырлық танытады деген ойдамыз. Енді біз қазір келесі хабарымызға қатысып отырған тағы да бір қонағымыз Әлібек Байбол мырзаға сұрағымызды қояйық. Әлібек Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, жазушы, драматург, әдебиеттанушы, сыншы, аудармашы. Және айтылып отырған мәселелерге байланысты, мысалға біз енді қазір енді өзіңіз жас азамат екенсіз, бұл енді түрлі әлемде тәжірибеде түрлі маркетингтер, кітап саудасын дамыту, кітапты қалай шығару керек, кітапқа қалай үгіт-насихат жүргізу керектің бүкіл әлемде өзіндік тәжірибелері бар. Неге біз сол жаңа заманауи тәсілдерді қазір қолдана алмай жатырмыз? Бұл қайдан кетіп жатқан кемшілік? Осыған тоқталып өтіңізші. Бірінші кезекте неге мән беруіміз керек? Енді біз ақын жазушылар, қаламгерлер бір нәрсені түсінуіміз керек. Қазір тек Қазақстан ғана емес, бүкіл әлем жаңа формат көтті. Бұл капиталистік формат. Бағана Нұрдәулет ағамыз атап өткендей, бізге жаңа буын әдеби агенттерді дайындау мәселесі тұр. Себебі мынау кинодағыдай, театрдағыдай арт менеджер секілді қаламгерлерге әдеби менеджерлер, әдеби агенттер керек. Ол не үшін? Яғни жақсы бір роман жазылса, жақсы бір повесть жарық көрсе, немесе жақсы бір драма дүние келсе, соны жан-жақты насихаттау керек қой, көрсету керек, таныту керек. Соны насихаттау мәселесі алдымызда тұр. Шыны керек қазір аға буын тұрмақ біз секілді жас қаламгерлерді қоғам танымайды. Дұрыс айтасыз. Өйткені заңдылық оның ең үлкен кемшілігі бізде мынау
шоу индустриясы, ойын-сауық индустриясы алдыға осып кетті. Ол яғни көңіл көтеретін сериалдар, ол сол көңілдер, немесе мынау мотиваторлар, менторлар, бірақ ана жерде рухани майданда ақын жазушылар қандай үлкен еңбек етіп жатқан үшін. Иә. Жазып жатқан жазушыларымыз өте көп қой, сол насихат аз болып жатқан сияқты. Қалай десіз, естімей тұр. А, бізде енді жазбай жатқан жоқ, жазушыларымыз жақсы шығармаларды жазып жатыр, бірақ солардың насихаты аз болып жатқан сияқты. Иә, иә, дұрыс айтасыз, бізде мынау қазақ әдебиеті шыны керек ешқай әдебиеттен кем емес. Әрине, иә. Өзім шетелге көп шығып тұрам, сол кезде авторларды, ақын жазушыларымызды танып жатады белгілі бір шығармасын. Иә, иә, иә. Бізде сол насихаттау жағы кемшін. Бірақ әуелі шетелге насихаттамас бұрын бірінші мына Қазақстан республика Қазақстан деңгейінде ел деңгейінде насихаттауымыз керек авторларды. Дұрыс айтасыз. Соны әдеби абыройын көтере аламыз. Аха, жақсы, рахмет. Абыройын көтермейінше біз рухани кемелдену жағына ешқашан жетпейміз. Аха. Анық нәрсе. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Жақсы, жақсы. Қазір бізге тағы да осы мәселеге байланысты Досхан Жолжақсынов ағамыз да өзінің пікірін білдіргісі келіп отыр. Досхан аға, біз сізді тыңдап отырмыз осы кітап мәселесіне, кітап шығару мәселесіне. Айтыңыз. Кітапқа байланысты. Иә. Біздің ақын жазушыларымыздың негізгі ауыз толтырып айтатындар кітапты анау шығармайды, мынау шығарады, насихаты аз деген әңгімеге келеді. Иә. Мәселе насихаттың ішінде оның құнарлы жағы бар. Ол не? Біздің кітап болсын, жалпы руханиятымызда ең негізгі нысана біздің жастарымыз, әсіресе оқушыларымыз. Мынау санасы өскен оқушыларымыз. Оқырмандарымыз. Бұның барлығы алдымен мына мектепте қазақ тілі әдебиет пәні бар. Қылт еткен жақсы дүниені, тіпті кітапты ғана емес, қазақ әдебиеті, қазақ ана тілінде шыққан дүниелердің өзін сол мектептің мұғалімі оқушылардың алдына тартып, соны бір сабақта оқытып, екінші сабақта таратып, әңгіменің желісін, ішіндегі мінез құлықтың қандай екен, ішіндегі тартысы қандай екен, осыдан біз не аламыз, қандай үлгі аламыз. Міне осындай дүниемен ғана біз тәрбиелейміз. Әйтпесе мына байбалам анау шығарды, мынау шығарды, нәтиже ертең барып 18-20 адам, тіпті 100 адамға барып тұсауы кесілді. Болды шынымен, аллаху акбар, ешкім оқымайды да. Ал егер мектеп қабырғасына барса, міне бұның барлығы ең ғажап дүние. Соның үстіне жаңағы ақынның өзін, жазушының өзін шақырып, оның өмірбаянымен бұның қалай жазылғанын турасында, міне осылай ғана сол оқушыларға ұшқын түйеді ғой. Содан барып олар өздерін сол сапқа түзейтін болады. Мәселе осыдан басталу керек. Дұрыс айтасыз. Рахмет Досхан аға пікіріңізге. Шынымен де мысалға барлық балалардың әдебиетке деген қызығушылығы шынымен де мектепте қалыптасатындығы белгілі. Сондықтан да бұл салада шынымен де сіздің айтып отырған ұсыныстарыңыз өте орынды. Сондықтан да бұған да мына оқу ағарту министрлігі, басқа да министрліктер назар аударады деген ойдамыз. Қадірменді спикерлер, біздің хабарымызға қатысып, өздеріңіздің осы мәселеге байланысты ой пікірлеріңізді жеткізгендеріңіз үшін барша көрермендеріміздің атынан сіздерге алғысымызды жеткіземіз. Осымен қадірменді ағайын, біздің эфиріміз аяқталды. Тікелей эфирді тізгіндеген Еркін Байғабұлы, әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік. Сау болыңыздар.